Құрметті көрермендер, Қазақстан Республикасы Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің 4-7 мамыр аралығында атқарған жұмысымен таныс болыңыздар. Мереке қарсаңында агенттік төрағасы Алик Шпекбаев мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша отан қорғаушылар және жеңіс күндерін мерекелеуге арналған салтанатты жиында агенттік қызметкерлеріне мемлекеттік және ведомстволық наградалар тапсырды. Президенттің жарлығымен үлгілі қызметі, заңдылық пен құқық тәртібін нығайтудағы ісіне адалдығы үшін 3-ші санаттағы жоғары біліктілік сыныптары берілген Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі төрағасының орынбасарлары Олжас Бектенов пен Шыңғыс Қабдоллаға агенттік төрағасы генерал погондарын табыстады. Сондай-ақ қызметтік міндеттерін орындау барысында көрсетілген ерлігі мен жанқиярлығы, заңдылық пен құқық тәртібін нығайтуға қосқан үлесі үшін агенттіктің кадр жұмысы департаментінің басшысы Мұрат Мұхамбетқазы, 3-ші департамент басшысының орынбасары Жарқын Ғалымов, агенттіктің Алматы облысы бойынша департаменті басшысының орынбасары Талғат Башев, агенттіктің Шымкент қаласы бойынша департаменті басшысының орынбасары Бауыржан Ұзыншас, 2-ші дәрежелі Айбын орденімен, ал агенттіктің стратегия және жедел басқару департаментінің басшысы Нұрлан Жақсымбетов құрмет орденімен, агенттіктің аса маңызды істер жөніндегі офицері Айдос Пешанов ерлігі үшін медальмен наградталды. Бұған қоса агенттік төрағасы Сыбайлас жемқорлыққа қарсы саясатты жүзеге асыруға қосқан үлесі үшін мемлекет және қоғам қайраткері Мырзатай Жолдасбеков пен Республикалық ақпараттық ағарту штабының жетекшісі Ырза Тұрсынзаданы марапаттады. Осы аптада агенттік төрағасының бірінші орынбасары Олжас Бектенов, экология, геология және табиғи ресурстар министрі Мағзұм Мырзағалиевтің және министрлік басшылығы мен қызметкерлерінің қатысуымен онлайн мәжіліс өткізді. Агенттік төрағасының орынбасары мәжілісте басшының бағынышты қызметкердің Сыбайлас жемқорлығы үшін жауапкершілігін түсіндіріп, институтты іске асыру тетіктеріне тоқталды. Сондай-ақ экология, орман шаруашылығы және жануарлар дүниесі салаларындағы Сыбайлас жемқорлық тәуекелдеріне жасалған сыртқы талдаудың қорытындыларын талқылады. Сыртқы талдау қорытындысы бойынша анықталған Сыбайлас жемқорлық тәуекелдерін жою жөнінде нақты ұсыныстар енгізілді. Осы аптада Нұр Сұлтан қаласының әкімі Алтай Көлгіновтің және Алматы қаласының әкімі Бақытжан Сағынтаевтың қатысуымен бағынышты қызметкері Сыбайлас жемқорлық құқық бұзушылық жасаған үшін мемлекеттік органдардың бірінші басшыларының жауапкершілігі туралы заңнама нормалары мен өңірлерде Сыбайлас жемқорлық саясатын іске асыру туралы кеңейтілген жиналыстар өтті. Онда агенттіктің аумақтық департаменттерінің басшылары Сыбайлас жемқорлық заңнамасына сәйкес мемлекеттік орган басшыларының жауапкершілігі туралы тиісті баяндамалар жасады. Осы аптада агенттік алаңында Антикор Лайф жобасының аясында Адал білім жобалық кеңсесі жетекшісінің орынбасары Нұрлан Баймырзаевтың, Интегрити Астана ұйымының директоры Жанат Нұрғалиевтің, онлайн айтыстың қорытындылары туралы Мырзатай Жолдасбеков пен Республикалық ақпараттық ағарту штабының жетекшісі Ырза Тұрсынзаданың, талап қолданбалы зерттеулер орталығының директоры Рахым Ошақбаев пен Қазақстан балалар үйі түлектері қауымдастығының президенті Рафаэль Гасановтың қатысуымен Фейсбук және Инстаграм әлеуметтік желілерінде тікелей эфирде онлайн сұхбаттар өтті. Сондай-ақ республикалық арнайы мониторинг тобының жетекшісі Айгүл Соловьеваның, аталған топ жетекшісінің орынбасары Зәуреш Батталованың, заңгер Марат Башимовтың, Мұрат Абеновтың және тағы басқа қоғам белсенділерінің қатысуымен қоғамдық мониторинг тақырыбына арналған онлайн форум өтті. Форумда Сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрестегі қоғамның рөлі, карантин кезінде ашылған Сыбайлас жемқорлық түрлері, мемлекеттік органдарды ашық саясат ұстануға мәжбүрлеу, өңірлердегі қоғамдық бақылаудың тиімділігі, жемқорлықпен жаңаша күресу жолдары және тағы басқа маңызды мәселелер талқыланды. Агенттіктің адалдық алаңы жобалық кеңсесінің негізінде еліміздің барлық аумақтарында ашық және қолжетімді қызмет көрсететін сервистік әкімдіктер ашылуда. Осы аптада Ақтөбе облысы әкімі Оңдасын Оразалин мен агенттіктің Ақтөбе облысы бойынша департаментінің басшысы Мирлан Мұхамбетовтың қатысуымен Ақтөбе қаласының Астана ауданында сервистік әкімдік пен Open Space форматындағы кабинет ашылды. Мұндай сервистік әкімдіктер Қызылорда облысының Тасбөгет кентінде және Алматы облысының Ақсу ауданында ашылды. Еске сала кетсек, биылғы жылдың 1-90-ның қорытындысы бойынша 97 сервистік әкімдік ашылған болатын. Осы аптада мемлекет пен азаматтық қоғам арасында алаңға айналған агенттіктің адалдық алаңы жобалық кеңсесінің аймақтық филиалдарының бірқатар жетекшілері, республикалық маңызы бар қалалар мен облыс әкімдерінің Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл жөніндегі штаттық кеңесшілері болып тағайындалды. Атап айтқанда, Астана адалдық алаңының жетекшісі Мирас Шекенов, Нұр Сұлтан қаласы әкімінің, Шымкент адалдық алаңының жетекшісі Және Қамбар Шымкент қаласы әкімінің, Жетісу адалдық алаңының жетекшісі Аманжол Жазықбаев Алматы облысы әкімінің, Ертіс адалдық алаңының жетекшісі Ризабек Исабеков Павлодар облысы әкімінің, Қызылжар адалдық алаңының жетекшісі Мангел Сатанов Солтүстік Қазақстан облысы әкімінің штаттан тыс кеңесшілері атанды. Агенттіктің аумақтық департаменттері жергілікті атқарушы органдармен адалдық алаңы жобалық кеңселерімен арнайы мониторинг топ мүшелерімен бірлесіп, төтенше жағдай кезіндегі азық-түлік тауарларының бағалары мен әлеуметтік маңызды нысандарға мониторинг жүргізуді жалғастыруда. Арнайы мониторинг топтары мен аумақтық адалдық алаңдарының мүшелері мүдделі мемлекеттік органдармен бірлесіп Шымкент қаласында және Қарағанды облысында азық-түлік бағаларына, Жамбыл облысында жедел жәрдем қызметінің жұмысына, Алматы, Атырау, Батыс Қазақстан, Жамбыл және Түркістан облыстарында жол сапасына мониторинг жүргізді. Азаматтармен онлайн
кедендік режимдегі өзара байланыс құралына айналған агенттіктің антикор лайф жобасының аясында агенттіктің барлық аумақтық департаменттерінің антикор орталық алаңында департамент басшылары мен қызметкерлерінің жергілікті атқарушы орган өкілдерінің агенттік жанындағы қоғамдық бірлестік жетекшілері мен мүшелерінің қатысуымен тікелей эфирде онлайн семинарлар мен дәрістер интернет-конференциялар өтті. Жалпы антикор лайф жобасы іске қосылған сәттен бастап 667 тікелей эфир ұйымдастырылып, ол 573893 қаралым жинады. Елдегі төтенше жағдайды ескере отырып, сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет өзінің адал көмек жобасы арқылы онлайн форматта заңгерлік көмек көрсетуді жалғастыруда. Осы аптада адал көмек жобасының жетекшісі, танымал адвокат, адам құқығы жөніндегі сарапшы Айман Омарова Атырау облысының тұрғындарына тікелей эфирде құқықтық кеңес берді. Аталған жобаның аясында агенттіктің аумақтық антикор орталықтарында мүдделі мемлекеттік органдар мен түрлі сала өкілдерінің қатысуымен Нұр-Сұлтан, Алматы және Шымкент қалаларында, Ақмола, Алматы, Ақтөбе, Жамбыл, Қарағанды, Қостанай, Павлодар, Шығыс Қазақстан және Түркістан облыстарында онлайн кеңестер беріліп, 40 тікелей эфир өткізіліп, шамамен 14 мыңнан астам адам қамтылды. Осы аптада сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметтің жанындағы ақпараттық ағарту штабының ұйымдастыруымен өткен алғашқы антикор айтыстың қорытындысы жарияланды. Онлайн режимде өткен жараламанына еліміздің әр өңірінен 16 жас ақын қатысып, оған мемлекет және қоғам қайраткері Мырзатай Жолдысбек қазылық етті. Көрермендердің дауыс беру нәтижелері бойынша бірінші орынмен 400 мың теңгеге Бекжан Базарбек, екінші орынмен 300 мың теңгеге Нұрбол Жауымбаев, үшінші орынмен 200 мың теңгеге Нартай Тілеуқұл, бас жүлдеге Бек Шымат ие болды. Жеңімпазға онлайн айтыстың ұйымдастырушысы Алтын Орда компаниясының басшысы Рза Тұрсынзада Тәңірі эксклюзивті этноинсталляциясын тарту етті. Сондай-ақ қатысушыларға Мырзатай Жолдасбековтің 8 томдық шығармалар жинағы мен Алтын Орда дизайнерінің эксклюзивті сыйлықтары табысталды. Елімізде танымал өнер жұлдыздары мен спорт шеберлерінің қатысуымен басталған сыбайлас жемқорлыққа қарсы челлендж жалғасуда. Осы аптада эстафетаны өнер жұлдыздары Бибігүл Төлегенова, Алтынбек Қоразбаев, Нұрлан Абдуллин, Сәкен Майғазиев, кино және театр әртісі Досхан Жолжақсынов және тағы да басқа танымал тұлғалар жалғастырды. Аталған челлендж өңірлерде жалғасын тауып, оған танымал спорт және өнер жұлдыздары қатысуда. Құрметті көрермендер, сіздер агенттіктің және оның аумақтық департаменттерінің 4-7 мамыр аралығында атқарған жұмысымен таныс болдыңыздар. Арнайы жаңалықтар топтамасы экранда көрсетілген агенттіктің ресми сайтында және әлеуметтік желілерінде жарияланатын болады. Баршаңызды агенттік төрағасы Алик Жатқанбайұлы Шпекбаевтың және еңбек ұжымының атынан Отан қорғаушылар күнімен және Ұлы Отан соғысындағы жеңістің 75 жылдығымен құттықтаймыз. Назарларыңызға рахмет, жағымды жаңалықтармен жүздесейік.